Ал Түркістан облысының халыққа қызмет көрсету орталықтарында ұзын сонар кезек. Таң атпастан осында асыға жеткен жұртта есеп жоқ. Иін тірескен халық ішке кіру үшін тіпті кезекке жазылып жатыр. Алдымен халық сырттағы тізімге жазылады, кейін орталықтың арнайы маманы есімдерін атып шақырған сәтте арнайы қоршаудан өтіп есік алдындағы орындықтарға жайғасады екен. Ал ішке кіру үшін тағы күтеді. Халық сонда не үшін қызмет көрсету орталығына тоқтамастан ағылып жатыр? Әріптесім Ерлан Қуандық біліп қайтқан еді. Бұл Сайрам ауданы орталығы Ақсу кенттегі халыққа қызмет көрсету орталығы алдындағы көрініс. Қарбалас соңғы күндері жиілепті. Орталық алдына кей күндері 600-ге жуық адам келеді екен. Тіпті кезегі жетпей ертеңгі күні қайта келгендер де бар болып шықты. Кеше тұрмай қойыңыз, қайта беріңіз, жетпейді очередь деді. Сонда қанша адам келіп отыр күніге? Білмейді екен бұл жағын. Бүгін 390 ғой. Бір сағаттан беріп тұрмын сарғайып мына жерде. Соңы ана жаққа келіп жазылып береді. Адам саны көп. Келген адамдар соңына қарай спектакль жазып отыр. Екінші адам. Неше адам бар дәл қазір? Кезекте дәл қазір бізде по списку 340 бойынша оқып отырық. Одан да көптер болуы мүмкін. Шамамен 350 адам бар. Халыққа қызмет көрсету орталығындағылар болса, келушілер санының күрт артқанын растап отыр. Халықты сабырға шақырып, кезекпен кіруін қадағалауға мұндағы бір ғана полиция қызметкерінің шамасы жетпей жатқанын айтады. Сондықтан полиция департаментіне хатпен шығып, қосымша жасақ жіберуін сұрапты. Ал елдің лап қойған әрекетіне бірнеше жағдай түрткі болған көрінеді. Біріншіден мына 42.500 теңге соған келіп жатыр. Одан кейін мына 11-ші класты бітірген жас түлектер бар ғой, оқу орнына тапсыратын, жоғары оқу орнына. Соларға электронды цифрлық қолтаңба, ключ дейміз ғой, соны аштырып жатыр. Через онлайн тапсырады. Сол себепті халық көп келіп жатыр. Тағы бір басты себеп, бұрын жұмыс кестесі таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін болған. Карантин кезінде бас санитарлық дәрігердің қаулысына орай ол түскі 3-ке дейін ғана деп белгіленді. Халықтың үлгермей жатуының бір себебі осында жатыр деді мамандар. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы.